Алла мейірім жарым болсыншы. Ақ бұлақ Зухра керек мағанда. Ақ бұлақ мейірім керек мағанда. Жерекеш жердің өзі терек етер мейірімді. Ақ қарда еріп жерге қойсырып кеткендей. Мейірім жерге сінер-ай ағарып қарда жатса да. Мейірім өтер сонда да ағарған қармен жерге де. Мейірім керек мағанда ақ бұлақ. Ақ қарда кетіп көктемде жасарып шөп ағаш көрініп тұрғанда жасарып ақ бұлаққа барғанда. Ақ бұлақ-ай, ақ бұлақ. Күй тауының жаны менің сайда ағып жатқан ақ бұлақ. Жанбас бұлақ ол да бар жанымда ғой ақ бұлақ. Ағып жатқан созылған тұнық суым ақ бұлақ. Жазығында сағындай әрісіде тауда көрінеді сағын боп ақ бұлаққа тұрғанай. Ақ бұлақ-ай, ақ бұлақ. Ақ бұлақ-ай, ақ бұлақ-ай, ақ бұлақ. Ақ бұлаққа көрінер сағындай боп желмен-ай. Шыққан селеу жазықтан әрісінде көрсетер сағындай ғып. Таудыда шөбін қою түрлі ай. Ақ бұлақтың ішіне малда болып кетсе де тойдырады шөбіде жазығыммен таусайын. Ақ қарда ағып жатты ортамыздан сырылдап. Жан жағы да қосылып ақты ғой төмен жақтарға. Көктеммен бірге сол кезде сырылдап төмен жақтарға. Ақты ғой сонда ақты ғой көктемдей жасыл жаздай-ай. Жасарған кезің келенді, жасарған кезің келшенді. Жаныма менің жаныма ақ қарда кетер көктемде. Мезгілі келіп жеткенде, мерзімі қайта келгенде. Ақ қарда түсер жерге де ағарып қайта түскенде. Ақ қармен бірге сол кезде ағарып маған келгенші. Жасарған кезің жаздай-ай өтіп қой жатыр келші-ай. Жасарған жасыл көктемдей кезің ғой маған Зухра. Мейірімім ауылға барсам ақ бұлаққа жеткенде. Үйіме кіріп шыққан соң атымды сырттан ұстармын. Атыма мініп кетермін суыда шөліде ағашыда гүліде. Барсаққа барғанда өкперінің арасынан гүл көрінді. Гүліде қызғайланып түлікті. Гүлдердің арасынан Зухраны көре алмадым. Сол гүлдердің барлығы қызғайланып кетсе дағы Зухраны кете алмайды. Ақ бұлақ атағанның мейірімді көрмедім. Қайдан көрем ақ бұлақ. Жоласам да жаныңа жоламайды жаныма. Менің жарым болмасаң ақ бұлақтың аққанай суы болшы маған-ай. Өлімдей ғой сөзінше ақ бұлақ-ай, ақ бұлақ. Туын жеттің қызға-ай, қызды тауып алайын. Алладан артық ешкім жоқ. Жаратты Алла адамды жердегі көктегі әсем қылып Алла.